Ал мінекей, дәл қазір түстеніп алды жігіттер, аттарды медициналық бақылаудан өткізді. Енді келесі 50 шақырымға аттанады. Бірақ осы алғашқы 50 шақырымда екі бірдей команда жарыстан шет қалды. Оның бірі Алматы облысы, ал екіншісі Шымкент қаласының командасы. Енді бізге нақты себептерін айтпады, бірақ білуімізше, енді аттар дайын болмаған сияқты. Және де бір айта кететіні, мынау Қызылорда және Абай облыстарының командалары бір бір атқа кем қалды. Енді олар төрт атпен жарысты жалғастыратын болады. Ал дәл қазір, мінекей, командалар екінші 50 шақырымға кетті. Ал, жігіттер, жол болсын!